Ал батыс Қазақстан облысында коронавирусқа қатысты қосымша сақтық шаралары қолға алынды. 16 сәуірден бастап облыс орталығында қоғамдық көлік қозғалысы толық тоқтаса, бүгіннен бастап екінші деңгейлі банктер қызмет көрсетуді доғарды. Ал ертеңнен бастап барлық азық-түлік базарлары да жабылады. Осы өңірдегі тілшіміз Ерденбек Жылқайдарұлы бізбен тікелей байланыста. Сонымен Ерденбек, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Жамбыл, қайырлы күн, қазақ елі. Біздің түсіру тобы Оралдың орталығындағы Абай алаңынан тікелей байланысқа шығып тұр. Міне, өздеріңіз көріп тұрғандай, былайғы уақытта адам аяғы үзілмейтін басты алаңдардың бірі дәл қазір жым-жырт. Оның негізгі себебі өңірімізде қабылданған теңдесі жоқ сақтық шараларында болса керек. Облыста ауру алғаш 29 наурыз күні анықталса, іле-шала 31 наурыздан бастап карантиндік режим енгізілді. Күні бүгін өңірде коронавирустық инфекцияны жұқтырғандардың саны 30-ға жетті. Осыған байланысты 15 сәуірде облыстың бас санитарлық дәрігерінің бұйрығына тиісті өзгерістер енгізіліп, шектеу шаралары күшейтілді. Кешелі бері облыс орталығында қоғамдық көлік толық тоқтатылды. Ал бүгіннен бастап екінші деңгейлі банктер мен Қазпошта мекемесі өзінің жұмыс кестесін өзгертті. Мұның барлығы аурудың алдын алуда ауадай қажет дейді шаһар басшылығы. Бұдан басқа қаламыздың тыныс-тіршілігіне қатысты емес мекемелердің жұмысы да осы мерзімде тоқтатылып отырмыз. Және қазіргі таңда мемлекет тарапынан көрсетіліп отырған әлеуметтік төлемдерімізді зейнетақы, жәрдемақы және жаңа бүгінгі төтенше жағдайға байланысты төлеп отырған өтемақыларды тұрақты алу мақсатында банкілердің жұмысы да 9-дан 16 сағат аралығында белгіленіп отыр. Сенбі күні әзірге банкілер жұмыс істемейді. Сонымен бірге күрестің алдындық шебінде жүрген медицина саласының қызметкерлерінің жұмыс орындарына барып келуін қамтамасыз ету мақсатында қала әкімдігімен 17 маршрут белгіленіп, 70-тің үстінде автобустар шығарылып отыр. Бұл қабылданып отырған басты шаралардың басты мақсаты тұрғындарымыздың денсаулығын қамтамасыз ету. Шектеу шаралары базарларға да қатысты. Облыс орталығында 21 базар болса, соның 8-інде азық-түлік сатады екен. Ертеңнен бастап соның ішінде көтерме базардан басқасының барлығы да өз қызметін тоқтатпақ. Бұл жаңалықты кәсіпкерлер әркім әрқилы қабылдауда. Біреулер қауіпсіздік шараларын толық қолдаса, енді бірі күнделікті табысынан айырылып қалам ба деп алаңдайды. Продуктовый негіз жабылмау керек сияқты, азын шоғын болса да адамдар енді қайдан алады тамақтарды. Енді магазиндерде автобус жүріп атқан жоқ, кішкене жаппаған дұрыс енді тамақ жөніне. Енді басқалай енді шыдаймыз ғой. Сондықтан тамақ жөніне нан, сөт, айрандарын алғанда жабылмаған дұрыс деп ойлаймын енді. Адамдар бөлінеді ғой кішкене жан жақта. Магазинге азын шоғын барады, базарға азын шоғын келеді деген сияқты ғой енді. Соңғы шектеу шаралары сәуірдің 18 мен 24 аралығы, яғни бір аптаға енгізіліп отыр. Бірақ мамандар оның әрі қарай жалғасу мүмкіндігін жоққа шығармайды. Бұл жерде барлығы да инфекцияның таралуына, тежелуіне байланысты болмақ. Мендегі ақпарат осымен тәмам. Ғани, кешіріңіз, Жамбыл, сөз кезегі өзіңізде. Ақпаратыңызға рахмет. Ерденбек Жылқайдарұлы тікелей байланыста болды. Біз жалғастырайық.